Саламатсыздар ма, YouTube каналының көрермендері. Сіздермен бүгін женттің екі түрлі тәсілменен бөліскім келіп жатыр. Қарапайым түрі және заманауи түрі. Видеоны соңына дейін көріп, ұнап жатса тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Біріншісі қарапайым түрі, аналарымыздың тәсілі. Екіншісі заманауи түрленген түрі. Сонымен жентімізді бастаймыз. Екеуін екі бөлек істейміз. Қоспалары екі түрлі болады. Бірінші қарапайым түрін істейміз. Оған талқан, мейіз, сары май, шекер, сүт керек. Ал енді екіншісіне талқан, мынандай шоколадтардың түрлері керек. Май, шекер, бал керек. Бір қасық. Одан кейін мынандай түрлі шоколадтар керек, бетін әрлеуге. Оны қазір ыстық суға салып, ертіп дайындап қоямыз. Қарапайым түрі өте жылдам орындалады. Шайды қойғаннан кейін осылай істеп тастауға болады. Талқанымызды алып, оған мейізімізді саламыз. Кішкене сөйтіп араластырып аламыз. Оның үстіне шекерімізді саламыз қазір. Шекерімізді салып араластырамыз. Енді осыған сүтімізді құйып, шамалы араластырып аламыз. Соңына таман майды салып, жентті жаншылаймыз. Мен айтып кетейін, майды үй температурасында болу керек. Мейіз ыстық суға, жылы суға салып бөктіріп алдым. Міне енді менің жентім де дайын болды. Енді ыдысымызға саламыз. Өте жылдам орындалады. Міне бірінші тәсіліміз осымен бітті. Міне енді екінші тәсілімізді бастаймыз. 100 грамм суға 3 қасық шекерімізді салып, 1 қасық балымызды салып, жақсылап араластырамыз. Бұны отқа қоямыз. Шекер мен бал ерігенге дейін көп ұзақ қайнатпаймыз. Былай осылай кішкене отқа қойып ертіп аламыз. Осылай кішкене қайнай бастағанда уже өшіреміз. Осындай сироп жасаймыз. Сиропымызды алып талқанның үстіне суытып алып құямыз. Бұны кішкене суытып алу керек міндетті түрде. Сөйтіп талқанымыздың үстіне құямыз. Осыны кішкене араластырып аламыз да, үстіне майымызды саламыз. Сөйтіп жақсылап басы біріккенге дейін араластырамыз. Міне басы бірікті. Бұл қаттылау, басы бірігіп тұру керек. Өйткені бұны қазір біз қалыпқа саламыз, өгетіліп кетпеу керек. Сол үшін де мықты басы бірігу керек. Міне формамызды да майлап аламыз бірінші. Жақсылап майлап аламыз. Сөйтіп женттерімізді формаға салып, бір 10 минутқа тоңазытқышқа қойып қоямыз. Осылай тегістеп, қыздап барлығын салып алу керек. Міне менің формам 12 штук еді. Кішкене артылды. Артынан оны да істеп алам. Мынаны 10 минутқа қоямыз енді. Оға дейін мынау шоколадтарымызды қайнап тұрған ыстық суды құйып ерте береміз. Мына плечный шоколадтарды монша буына қоямыз. Сөйтіп оларды ертіп қалташаларға салып дайындап қоямыз. Қара шоколадты бөлек, ақ шоколадты бөлек салып аламыз.
сөйтіп осылай су моншасында жақсылап ертіп аламыз. Астынан су қайнап жатыр. Мінекей ағымыз, жаңа қарамыз. Осыларды енді алып қалташаларға құйып дайындап қоя береміз. Қазір формамызды алғанда суып дайын болып тұру керек. Бұларды міндетті түрде ыстықтай болмайды, салқындатып барып істейміз. Осылай бөлек-бөлек салып, мұздатқыштағы формамызды көреміз. Мінекей біздің формамыздағы женттеріміз қатты. Бұның бәрін формадан алып шығып, мына форманың ішіне шоколад құйып, қайта тоңазытқышқа қоямыз. Осылай түбіне шоколадтарды құямыз. Сонда женттің бетін шоколадпен жабамыз біз. Сосын әрлейміз. Мінекей соңғысы да болды. Тоңазытқышқа шамалы уақыт бұнды қатырамыз. Бұл тез қатады шоколад. Мінекей. Міне алып, тоңазытқыштан алып, міне уже әрлеп жатырмыз. Өте жылдам болады бұлсы. Бұл мінекей осы заманға қарай шоколадтап дастарханға әрлеп қойып жатырмыз. Істеп көрсеңіздер болады үй жағдайында. Міне осы екі жентімізді деп бітті. Мынау қарапайым түрі, мынау заманауи түрі. Сіздерге ұнаса тіркеліп лайк басыңыздар. Сіздермен бірге болған Лейла.